Ерхай Романшин атындағы орта мектептің ұжым мүшелерінің таңғы сергіту жаттығуын бастаймыз. Таңғы сергіту жаттығуы ағзаны күшейтіп, мұғалімдердің жұмыс қабілетін арттырады. Бірінші жаттығуды көрсетеміз. Аяқ, екі аяқтың ара қашықтығын бір иықтың түзуіне қоямыз. Екі қолымызды бүйірімізге ұстаймыз. Мойынға жасаймыз. Оңға қарай 3 рет жай бір қалыппен, солға қарай 3 рет айналдырамыз. Жаттығуды бастаймыз. Оңға қарай 1, 2, 3, қарсы бағытта 1, 2, 3. Жаттығу аяқталды. Екі шынтағымызды иықпен бір түзудің бойына қоямыз.